Енді жүктеліп болғаннан кейін, мынау загрузки папкасының ішінен өзіміздің жүктелген zip файлымызды 2 рет басып ашамыз. Ашқаннан кейін, ішінде Sublime Excel деген құжаттың үстін тағы да 2 рет басамыз. 2 рет бастық. Міне уже бізде дайын болды. Бұл текстовый редактор дайын болғаннан кейін, біз өзімізге HTML құжатын құрамыз. Ол үшін бір папка құрып аламыз. Оның атын HTML CSS дей салайық. Енді осы папканың ішін ашып, соның ішіне кез келген бір текстовый құжатты құрамыз. Оның атын index дей салайық. Бұл жерге принципе индекс деп қою міндетті емес. Өзіңізге ұнаған кез келген атты қоя берсеңіздер болады. Ал енді нүктеден кейін, нүктенің оң жағында txt деген ол файлдың форматы. Осыны біз өзгертуіміз керек. HTML-дің орнына, тексттің орнына HTML дейміз. Даны басамыз. Сізге мынау HTML форматы көрінбеуі мүмкін. Ол үшін видқа кіріп, мына жерде расширение файлов деген галочканы қоюымыз керек. Ол галочка жоқ болған жайда жай ғана индекс деп көрініп тұрады. Ал видқа кіріп, оны қоятын болса, онда индекстің оң жағында нүктеден кейін оның форматы көрінеді. Бізге осы форматының көрінуі өте маңызды. Осыдан кейін переименовайтты басып, форматын, яғни мына жерден басып, txt-ға болмаса HTML-ға ауыстыра берсек болады. Енді ауыстырып алдық. Ауыстырып алғаннан кейін файл open файлды басып, өзіміздің рабочий столдағы HTML CSS папкасының ішіндегі индекс HTML құжатын ашамыз. Ашқаннан кейін бізге ең алғашқы код, кез келген сайттың коды ең алдымен HTML кодынан басталады. Олсыз сайт орындалмайды. Сол үшін бірінші үшбұрышты жақша, осының ішіне HTML дейміз. Содан кейін үшбұрышты жақша /HTML, яғни слэшті қойсаңыздар, өзі автоматты түрде жауап береді. HTML тегін ашып жауып алдық. Енді осының ішіне бірінші тақырыпты, одан кейін абзацты жазып көрейік. Үшбұрышты жақша H1, оның жанына H1-ді жаптық. Енді H1-дің ішіне бір сөз жазып көрейік. Алматы деп. Осы сөзді көшіріп алайық. Енді мынандай бір нюанс бар. H2 деп тапты бассаңыздар, автомат түрде H2-ні ашып жауып береді өзі. Ішіне Алматы, H3 тапты басам, ішіне Алматыны қойдым. Осылай H6-ға дейін кете береді, білесіздер. H4-ті де қоса салайын, Алматы. Ctrl-S басу міндетті. Ctrl-S баспасақ, я болмаса файл save дегенді баспасақ, ол сақталмайды. Енді біз өзіміздің папкамыздың ішіндегі жазған кодымыздың нәтижесін көру үшін папкамыздың ішіндегі индекс HTML құжатын 2 рет басамыз. Неке жазған өзіміздің кодымыздың нәтижесі көрінді. Енді біз P-ны жазып көрейік. P-ны жазу үшін P тапты бассақ, P орындала береді. Бұған енді Алатаудың басында дей салайын. Сақтайық, Ctrl-S, енді жазып көрейік. Алатаудың басында. P-ның размері өзі автомат түрде кішкентай болады, және P-ның ішіндегі барлық сөздер бір жолда тұрады. Егер осы басында деген сөзді тағы да бір P-ның ішінен P ашып, P-ны аштым да, осы басында деген сөзді қиып алып, P-ның ішіндегі P-ға салатын болсам, онда мына P уже келесі абзацқа түсіп кетуге тиіс. Біз енді нәтижесін қарап көрейік. Браузерге бардым, браузерді обновить етіп көрем, неке астына түсіп кетті. Яғни P-ның абзацпен жұмыс істеуін көріп отырсыздар. Міне осымен біз HTML тіліндегі H тақырыптармен және P-мен таныстық.